Төл мерекеміз құтты болсын. Енді қазір алмағайып заманда бақтың басынан бақтайды деп жатыр. Бірақ енді бұл уақытша нәрсе деп ойлаймын. Бұқаралық ақпарат құралдарының басына ешқашан бақтаймайды. Бұл журналистер жалпы халыққа, бұқараға адал қызмет ете береді. Қандай заман, қандай кезең болса да журналистиканың рөлі ешқашан да жоғалмайды. Сондықтан еңбегіміз жемісті болсын. Қазіргі қоғам біздің журналистерден басқа нәрсені күтеді. Біз соған сай болуымыз керек. Және журналистикада жастарды да, кадрларды да соған сай тәрбиелей білу керек деп ойлаймын. Жалпы болашақ әріптестерім айтатын, заманның тынысын сезе білу керек деп ойлаймын. Соған сай болу керек. Ол журналист тек қана мақала жазып қана қоймай, ол видеода түсіре алу керек, монтажда жасай білу керек, интервьюда ала білу керек. Соны өзі әлеуметтік желілерге жүктеп, жарнама жасай білу керек деп ойлаймын. Журналистика ешқашанда мен жойылады деп ойламаймын. Ол мүмкін ақпарат берудің түрі, форматы өзгеруі мүмкін. Бірақ ол бәрібір ол барып, көріп, оқиғаны өз көзімен көріп, өз құлағымен естіп, оны өңдеп жазып беру, оны ешқандай робот атқарамайды деп ойлаймын. Қазір енді қоғам өзі сондай болды ғой, мына бет-бет мақала жазып, проблема көтеріп газетке жариялағаннан бір блогерлердің кішкене ғана бір посты көп мәселелер шешіп кетіп жатыр. Біреулер қазіргі журналистер мерекесінің қарсаңында блогерлерді шақырып құттықтап жүр жанындағы. Кейде қарап отырсаң, блогердің де еңбегі бар сияқты. Блогер де ақпарат жеткізуші, ақпарат таратушы болып есептеледі жаңағы. Бірақ қандай блогер болса да, журналист, тілші болса да, өзінің жұмысына асқан жауапкершілікпен қарау керек қой деп ойлаймын. Енді ол уақыт өте келе айқындалатын шығар, блогер кім екенін, газет журналистердің, тілші телеарна журналистердің кім екенін. Дәл қазір біздің оқырман, біздің көрермен, жалпы қалың қауым үшін блогерде, журналисте бір болып тұрғаны жасырын емес. Халықтың өзінің көзі ашық болу керек қой. Жаңағы ақпаратты кім таратып жатқанын, қайдан таратып жатқанын ол өзі анық білу керек деп ойлаймын. Жалпы биліктің өзі газеттен гөрі әлеуметтік желіге көп мән беретіні ғой деп ойлаймын. Бет-бет мақала жазасың, жаңағы. Оған мысалы жауап жазбайды емес, жазады. Мысалы аудандық болсын, басқарма болсын, осында ол мәселе қаралып жатыр, ол мәселе бюджетте келесі жылға жоспарланған, ол жолдың мәселесі арғы жыл шешіледі деген сияқты жауаптар жазады жаңағы. Ал бірақ әлеуметтік желіде блогерлер жаңағыдай бір айғайлатып, осындай шала шаттып отырып, әйтеуір қате-қатеге бірнеше жазса, барлығы соны қопарылып, сол жаққа жауап беретін ол енді жасыра алмаймыз. Жамбыл журналистикасы қатты ақсап жатыр ғой деп ойлаймын. Нағыз мамандар жоқ. Аудандық басқа да газеттерде кім көрінген жұмыс істеп жүр деп айтуға болады. Мұғалім мамандығымен жүрген, басқа да маман, тіпті диплом жоқтар да істеп жүр жаңағыдағы. Қазақта айтады, қасапшы торғай сойса да қасап сойсын деген нағыз журналистер жоқ. Ал енді содан кейін барып біздің журналистика тек қана ақпаратпен ғана шектеліп жатыр да. Мысалы көптеген журналистер ақпарат беруді ғана меңгерген, мәселе көтеруді, оның түбіне шығып зерттеуді, зерделеуді, фактіні табуды, фактіні ойнатуды, оның түбін зерттеуді, бар адамдардан пікір алуды, сол жазған мақаласын фактілерін қойылатуды осы жағын меңгермей жатқан. Арқалағаны жеген жанда арқалаған алтын деген мысалы журналистер жалпы біреудің проблемасы үшін жүгіреді. Мысалы адамдар әділеттік таппаған кезде журналистерге келеді. Сот болсын, от болсын, әйтеуір үй мәселесі ма, әйтеуір өзінің тұрмыста бір нелер болса, неге келеді жаңағыдай осындай. Халық үшін жаңағы шырылдап жүретін, шырылдап жұмыс істейтін болған екен бар, сол Шерағаң осылай айтқан ғой деп ойлаймын. Қарап отырсаң, журналистика деген үлкен дүрдей мамандық. Жаңағы бірақ енді халықтың арыз шағыммен жүгірген кезде кішкентай ғана адам болып шығады.